Тікелей эфирде информбюро. Алматыда қалааралық жолаушы тасымалдаушылар наразылық білдіріп жатыр. Автобус иелері тасымалды реттейтін не заң, не тәртіп жоқ деп ренжулі. Қаладағы жалғыз халықаралық Сайран автобекеті тасымалдаушыларды ауласына кіргізбейді екен. Айтуларынша, жолаушы тасуға рұқсат қағаздары бар. Куәлігі жоқ автобустар заңсыз тұрақтардан адамдарды алып кетеді дейді. Ал Алматы әкімдігі осы мәселені реттей алмай отыр деп күйінеді тасымалдаушылар. Сайран автобекетінің айналасы түгелдей автобус тұрақтарын айналған. Әр тұрақтан әр қалаға жолаушы жинайды. Мұндай заңсыз тұрақтардан шыққан автобустар жолаушының қауіпсіздігіне толық жауап бере алмаса анық себебі өткен жыл бірнеше жол апаты болып жолаушылар қаза тапқан. Апатқа ұшыраған автобустың барлығы автобекеттерден емес, базар маңындағы заңсыз тұрақтардан адам жинаған. Ал жолаушы тасымалына рұқсатыңыз болса да заңсыз жол бойынан адам жинаушылар әрекеті тыйылар емес деп ашулы кәсіпкерлер. Мына жерде де нелегально адам тасымалдау, ана трассаның бойында да, ана жерде Royal Petrol тұр, барлық автобустарды Шымкентте, бәрі незаконны. На Сайранның төңірегінің бәрі незаконны, кішкентай-кішкентай нелер болып кеткен, стоянкалар болып кеткен. Зухра Рахымбердіғыз несиеге 3 автобус алып, Таразға жолаушы тасиды. 9 жыл болған. Заңсыз автобустар кесірінен шығыным өтелмей жатыр дейді. Салық төліп, заңды билет сатып адам тасығысы келеді, бірақ нақты тәртіп жоқ екен. Сондықтан заңсыз тұрақтар көбейіп, олардың әрқайсысын қорғауын алған мықтылар бар екен. Стоянка ретінде ашып, ашылған орынды посадка жасап жатыр. Ешқандай қолдарына документ жоқ. Оларды ешкім кетір алмай жатыр. Себебі жаңағы полковник дейді, үстінен қарайтын кіршалары бар екен. Сайран маңынан жолаушы жинау күн батар кезде қарқын алады. Әр жерден 45-50 орындық автобустар тұра қалып адам іздейді. Жол бойынан полиция қуады. Жанармай бекеттері де тұрғызбай. Тіпті халықаралық бекет маңындағы жолаушы тасымалын қалалық әкімдікте реттей алмай отыр. Себебі оларда жауапқа тартатын, айыппұл салатын, мәжбүрлейтін күш жоқ. Тек полицияның көмегімен жол бойынан қуалауға ғана қауқарлы екен. Тиісті рұқсат құжаты болады ол автобустың. Ондай құжаты болса, ол жаңағы автовокзалдың ішіне кіріп, сол жақтан жолаушыны тиіп кетеді. Ал жаңа айта кеттім, ол жаңа көшеде жүргенде ол құжаты жоқ автобуста. Оларды сол себептен автовокзал өзіне кіргізбейді. Заңды жолмен адам тасығысы келетін автобус иелерінің талабы жалғыз. Бекетке кіргізіп, билет арқылы жолаушы жинау. Олар әкімдік осыны реттеп берсі дейді. Ал әркім иелік етіп, қалтасын қампайтып жатқан қалааралық жолаушы тасымалдау саласы қатаң бақылауға алынуын қалайды. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, информбюро, Алматы.